Қазгидромет мамандары наурыз айы әдеттегіден жылы екенін айтады. Демек, қар еріп, су деңгейі көтерілу қаупі де біршама артады. Осы орайда студияға Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитетінің ресми өкілі Нұрсұлтан Нұрахметовті шақырдық. Нұрсұлтан Мұратұлы, қош келдіңіз. Қазір солтүстік өңірлерде қар еріп жатыр. Су деңгейі көтерілуі мүмкін. Су басу қаупі бар аймақтар анықталған болар. Қарағанды өңірінен хабарласқандар мысалы су жайылуы мүмкін дегенді айтады. Болжам қаншалықты дұрыс? Қайырлы таң. Енді батыс Қазақстан Қостанай облыстарында су тасқынының есенді кезеңі 1 сәуірге дейін Ақмола, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облыстарында 5 сәуірге дейін, ал солтүстік Қазақстан облысында 10 сәуірге дейін болжайды. Қазгидрометтің деректері бойынша Қарағанды облысында бұл 28-29 наурызына арналған гидрологиялық өлшемі бойынша болжамына сәйкес 30 мм-ге дейін қатты жауын шашын жауады деп болжануда. Ауа температурасы плюс 10, күндіз ал түнде плюс 2-ге дейін көтеріледі. Ал Ақмола облысында 14 мм-ге дейін жауын шашады. Сол кезде осындай ауа температурасы күндіз плюс 11 градусқа дейін, ал түнде плюс 2 градусқа дейін. Осыған байланысты осы өңірдегі өзендердің деңгейлері көтерілуі мүмкін. Сондықтан осындай жағдай болып тұр. Біз дайынбыз. Мөшектерге құм толтырылып, өзге де бір амалдар дайындалып жатқан шығар, иә? Төтенше жағдай жалпы бола қалған жағдайда техника қаншалықты дайын? Енді су тасқыны жағдайында жағдайының ықтимал ұшуғына жедел дейін қою мақсатында ішкі істер органдарының күштері мен құралдарының жалпы саны 14 мыңнан астам адам және 2 мың бірлік техника арнайы топтары құрылды. Осы техника құралдарының ішінде 550 бірлік жүзу құралдары да кіреді. Айтап кеткендей, су тасқының алдын алу және жою үшін 10,5 тонна жанар жағармай, 270 тонна инертті материалдар, 1100-ден астам қап және 36 тонна жарылғыш заттар қоры дайындалды. Ал техника дайын ба? Техника дайын. Өзен деңгей көтеріліп, осы кезде дайындық жұмыстар пысықталу шеті. Алдын алу шаралары жүріп жатқан болар. Әнді тасқын және тасқын және су герген сулардың халық пен көлік инфрақұрылымына тиетін әсіретін болдырмау үшін 2017 жылдан бастап су тасқының қаупын болдырмау және жою бойынша жол картасы іске асырылды. Бұл жол карта 2017-2020 жылдарға арналған, онда 637 іс-шара көзделген. Осы 2 жыл ішінде 357 іс-шара асырылды. Ал 2019 жылда тағы 232 іс-шара асырылуда. Осы жол карта бойынша 174 бөгеті салынды және нығайтылды, 119 гидротехникалық құрылыс және өткізу қабілеті арттары арқылы 64 көпір жөндеуден өтті. Таулы аймақтардағы ахуал қалай? Осы мәселеге де назар аударсақ, талғар жақты бұрын лай әбігерге салушы еді.
Тау жақтың да қар еріп келе жатқан болар, осы оған орай бөгеттердің мәселесінде білсек дейміз. Ну, су қоймалардың толтырылуы барысына мониторинг жүргізілді. Оны ауыл шаруашылығы министрлігінің су ресурстары комитеті мен оның бассейндік инспекциялары жүргізеді. Ал біз төтенше жағдайлар комитеті мен департаменттері сол су тасқынының жағдайының несін болдырмау үшін сол осындай ахуалдарды сол біз 60 су қоймаларды мониторинг жүргіземіз. Сол 60 су қоймаларында нормада деңгейі, су деңгейі нормада. Жауабыңызға рахмет. Тікелей байланыста болған Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитетінің ресми өкілі Нұрсұлтан Нұрахметов.